Assalamu alaikum, hoş geldiniz. Bugünkü videonu Tayland'daki Uygur kardeşlerimiz için işledim. Benimki Facebook'umda Tayland'daki kardeşlerle tamak edilen bir Taylandlı bir kız var. Aşınınki Facebook'da her günü kardeşlerimiz yavatkan tamaklarını görüp durmen, olanınki yazan hatlarını diyendek uçurlar kep durdu, geçir ona. Şulan islerden tam ortaklı şeyde buyludum. Anandan keyin sizlarga aytadigan ayrim boshqa gaplarim bor. Andaq bo'lsa birlikda ko'rib boqayli Facebook'imni. Bugun o'zingiz nima taom yedingiz? Anandan keyin Tailanddagi qarindoshlar nima taomlarni yeyapti? Ushlarni bir ko'rib boqayli. Andaq bo'lsa Facebook'imni qarab baxsak, rasmlarini tushirib olgandim, o'zim ham ko'radigan qilib o'zimni Facebook'ga chiqarib oldim. Shulardan birlikda ko'raylik. Bu qiz Uyg'ur musafirlar uchun kechki taom. Bu Taylandlı kız Google'dan Uygurca tercümeye tercüm kılıp bir nesirini. Aşında Uygurca yazdı. Anladım başka çıkan nesirini mi? Taylandca yazan çıkan nesirini mi? Karsam, özüm Google'dan tercüm kılıp karab baksam, çıkan haberleri nâncıydı mı? Uygurlar mı nasıl tek bir nesirini pat pat çıkarıp durduken, şunun için gözümü tekim çıraylak görünüyor bu kedi bu kız. Uygurlar için keşik demek. Uyğur musafirlər üçün naşdılıq da belik varken man görüb xeyli xoş buldum. Hər cümə günü Muxtaxan turmuzdakı 7 uyğur musafirğa yeməklik seti ağıl kəldim. Köpçülüknən olan ıntıb qamasıqın ümit qılı mən dəb müşündə aşı qaçallı qarsam səy bazırları da aşı nab jürüddə ağa nəslərini uyğurlağıman aldım, un aldım, dur aldım deyəndək. Cümə günü musulmanlar üçün alaydı bir günü gəlikini bilmən. Keşik tamakka mauniyimdu, beli qoxşumumdu. Alaydı tamakta ətkən tamakı muşu. Mau belikken, maunun içində işqanlıq göçükken, şu seytanken, o çöp, bu nimkintan, mangonu bəki edan oxşaydı. Şu gürüş bilən mangonu, anınki ma nimkintan, aşına bir nəsir bakken. Dinner for them, bəzdə ingilisçə, bəzdə taylandçə, bəzdə uyğurçə aşında çıxıdım. Qoğun, tuxumsayını bəkçıq yeydu, tuxumdan başqa nəsini yeməkdu deyəndə iklam. Qoğum yerim bu qaldı bəzdə. Maniyən tuxumsayı uyğur musabırlar üçün keçik tamaq. Muavaylıqı təyacub nələ mən qoxşuş çıxan qoxşuydu. Bəzdə muşunda Rəsini çoğundayıb, qarab bax, mən içi də göç var mı, yox mu, dəb. Yoğalan xaltada şu gürüş, yeydiğini şu gürüşləm. Mən mango qəqəmraq. Mayıl qımətli qeydi xey. Taylandqı verib mango yəb gildiğən gəbim ki, yadaz toyğucu. Күнд мангоғды өкесім. Мей өләнің үші де мангоғдың әмден бәк. Яқтырдығының мангоғы білән қоғын. 90 тұрпаның қоғылыр үшін да оқшайды. Тілі ярғыда әк таптық. Маның үшіл ашуф. Мангоғы білән күрішіне. Ма күш үйоқсайны. Ама күш, белік күш оқшайды. Ма олан емген таң. Қайрындашырымыз мұшындақ нәсіләне өтіпті, ма бүгін мауын епті, бүгін мұнын епті, деп рәсімдерін көріп ашындақ. Мауының қарап бұқайлы, сусай. Бүгін мандақ тамақаттым, қычып кетмәңла деп езіпті, this evening, treat fried rice, and special boiled watermelon. Тұхымны, boiled watermelon дегені, Қайнатқан тауыз деген кеп. Тұқым пүшірсі қайнатқан тауызын пүшірдімден деке.
Мау түрмінің четі тұрып, мұны қызға язған қет екен. Ашқазымыз яқшымыз тамақ атқан жағда гарлик самма, самсақ самма, босы джинджер деген елік әнімі сыңжан ма? Сыңжанны ойғыршын дейміз. Шуны сауғын. Көп рахмет. Тамақың бәк оқшайды. Ашу су сәйләнім оқшайды. Деп едіке көріндіштіміз. Бұның жеті бәзірі өзінікі оғылыға әткен тамақлан ба? Уйғырлағы әткен тамақланым ала айтым үшіне езіп көйді, маңдан уйғырлағы әттім деп. Уйғыр бұразыр деп кәкілді, уйғыр әкім деп. Уйғыр әнім дейм әмия. Тәржім көміз, тәржім қысақ. Ашқазын яқшымызге, азыр саламәттегі біраз яқшыланды, мау дұрысы, деп үшіне кәплән езіп, ашылай едіған дұрыланың рәсімлерінің чықырды. Әхвалым үшу, өйедік қырындашаны кәхвалы. Едіған тамақлары. Ланың кәшік тамақы. Дейінім фордан. Кейім тікеді кәп қыз. Үшіна. I'm Azan, suing by myself. Өзім тікімі ма кеймләне дейді. Ошындақ бәзі шөресімден чоң деп көріп бақымен дегендек. Шымла бұл қызылым паралаштым, яқын досладым ұлып қалды. Инглесіне яқшы үзілейді екен, I'm a widow дейді, өмді елді шетігі әкеткен дегені widow дейді. Мен бұл артық сұрымдым, шы бір оғылы ба екен, оғылы білен яшайды екен, башқы қылдыған ешлері шы түрмідікілігі тамақ етеді екен. Түрмідікілігі тамақ әткенге бір 130 бақтанда, 125 бақтан башына пұл бердіған екен дөп, ұм сапырла лагердім түрмігі өткегенден кейін ма, ашында ашқылып бір ұқсады мәбәсіні бір мәзгіл үзіп қойыпты. Ашында қосын бұл қыз өзінің ендін пұл шықыры тамақ етішіні қатты тоқтатмыдым деп ашақ еді үшін лабырқылайлық тәсіріне. Ашта бұл кеттімді әмді құдды өзіміздің ашысыңлар білен тән ұйғырды ес қылдым әмді оның кетіген кәплердің. Құдайым көңге инсап беріп, пат-пат көшілі білен тамақ қылып, өтіп бәсуін деп ойылдым әмді. Осы бізім ярдам қылалған болсақ деп мұшы YouTube-тің кірген кірімімні. Өтіп беріп бақтым, ұзын уақыт кетмейді кен, айт ешкі минутлан уақыт кетеді кен, Western Union арқылып бұл еттім. Азырмайыда вирус сәуіплік қызметлерін тоқтап кетті, әміміз өйді қып қалдық. Шоңашқа бұл видеорымны көпчілікіне ярдам қылышқы чақырып шылдым. Әм бұл нақтегені мәм өзім сіләдім пұл сорғыным әмәз, мәм пұлым тұтмаймен. Навады ярдам қылышына қалайды қала болсам, ұшы қызның ке ісім фамилісіне сіләк деп бәсім. Маң емел ясанла бұлуды, пұл өвәтішіне қалайды қала. Бұның кетедіғынан айты шу, қарш тәріпнегі ісіміне білсіңіз, пұлыны алыдыған орын Тайланд, адамның ісіме мұну, деп, Western Union арқылықлам, өтіп бәсіңізлам болу деген, башқы жақ құчырымы кетмейді. Өшінақ өтідіған қайрындашылар болса, мән білі алақылашсанла, анандыкен шу тамақ еттіған шу қызымдан тұныштырып қойсам, емейл арқылы құламды, яғымыз ашы Facebook арқылы құламды ұсылам о, ұйғырланың ке итапқан дос болып қасанла, ашу Facebook-тен көрелесе, өзінің ке достыр арқылы құлам, өзінің ке достыры көрелейдіған қылыплам елайдыген бір нәсілеріне. Әшінің сәмеме қызген, кепет тұрдыған қызген деп ойылдым. Герчі кепет тұрмай башқа елі кетіп қаламды деп әнсірім саңламы болуды. Андақ әнсір саңламы кесім ұм әйләмес мұн кесім айты шу қызның ке өзіге ән айты. Ялғыз бір тал болсыдан өз ялғыз әшейдіған тұла ялға бар деген деп мұндақ үшен саңлам болуды ғу. Бірі 50 доллар, 100 доллар қасыла бірінен бұқ қамыған екенемі. Шонашқа ярдан қылыңла. Бұсы тәшкілатла әр айда тамақ етедіған адамны шу қызын босын
орылаштырып, ашу тамақ кетедіған чықымын азырақ көтіріп әген босым ұй яқшы болады. Әм азыр тәшкілатыла, мүсі үш түркедіге қырындашларынан алдырашы шыла үшін ияны еғіміз деп. Әмде мауу, Тайландке қырындашларымыздың әхвалым үшу, өз аңла көді аңла күнді едіған тамақлар ашындаққен ярдам қылыдығала болса, кепім ені шу. Мән бұл аңланы тұтмаймен, ашу қызының өзіге пұл етіп бердіғала болса, мән бұл алақлашсаңла болуду дедім, демекші. Меніңке email адырсым gulimaksud@gmail.com. Отырды ешқанда нәз язым саңла чекет, пәш қойым саңла болуду. Ашу мүшу қанылымның ісмі gulimaksud@gmail.com. Шының ғия саңла болуду. Аллах әмінің әжірін бәсін. Қолымдың келіше қыппақтым әмді. Өткейлі Үсейін Тәжәлі нәңке программы сарқылық шәдеке қырындашла біле алақылышып. О, қырындашларымыздың ке рызқы шындақны тар ярытылған оқшайды. Еветкен пұлмы 15-20 күнді арағын беріптімді мұ? О, білмедім ақыры қанақ болды кен, ашы дейілген адам білін нем қызы башқыла айып кеткен мұ? Пұл не білмедім? Ашына бір шылап оптыкен топ, бәк тәсті етіп бағанды, бәк тәсті етіп бағды о пұл мұ? Елі ісімі қата боп қапты деген, мен яны ойай көріп ісімін өзгертіп жүрген деген дәке ашына бір не чықытым. Ашына бір шылап олды. Әмді мау қыз шындақ айлығы, мау шындақ сәмемей білінді. Анан кен өзіра паранлаштық, паранлашқанның кен үші әдеке болуын отқан ішланым деп әді. Оланы ке ішкісі азыр ісімін емі. Бірінің байы қи рәсімді көгенігі дәк шу бір түрмінің ке ісімінің деді. Түрмінің ке шарайды, а мұсабырла лагердің сәл яқшырақ кәнді башлақ деді. Ішкісі аяқта, бәйшісі аяқта. Ашынақ шу етті қиырын дешімізді кәхвалыны пат-пат мән қабардар болып тұлмы. Оланы ке язған қатларымы чықып тұруды пат-пат. Оланы ке ісім, оланы ке тізімлі ке. Ананы кен ашы тамақ етілген қызғы язған қиты дегендік. Бұл қиырындашларымыздың жеде инглисшен ажымыншы білідіған қиырындашларымыздың бәкен, ашына қатларын езіп ішкіліп мәқсінені құқтырды кен. Оланы кәші иммиграшн қиязған қатлары, яны көшмәлі айдарсы қиязған қатлары өзінің әхвалы дегендік. Gerçi akademik səviyyədə yazılğan iltimasnamı bolmuşmu, iş qılıb özünəki məqsədini, tələblərini bildirə bilərdikən. Bu videonu işləşimdəki məqsədmi? Aramızdakı qərindaşların içində şunaq yardım qilish niyyəti bar bolğan, şunaq istəki tuğulğan kişilər bolsa, bir 50 dollar, 100 dollar degan o yerinki pulğa sələşdirğan çağda, məsələn, mən mayədən 50 dollar yazsam, o yerinki 1000 qancha 1000 baht demda o yani ki pulu bilan Taylanddagi pulga solishtirganda ashchi pulu degan pul evetishga mesh qancha vaqt ketmaydi ekan telefonni oladi ekan siz online banking kirasiz boshqalarga e-transfer evetgandek ham o'zingizningki bankiningki shu nimasida shu Western Union ningki orqali ham o'zingizning bankisidan pul yo'llay olayotgansiz Пұл иветтіш қиялы ба болса, мен пақатты шу ісмін ұлам деп берай. Анан екен шу қыз білен өзіра алақлаштырып қойай. Ялғыз адамның чың чықмас, ялғыз адамның чың чықмас деп мен мұчыңым чықыча. Меділап баққан білен. Көпчілігінің ке күчі, көпнің күчі көп болады, шоңашқа асыланы. Ярдам қылсын деп бұл видеоны шылдым. Аманла саламат болыңла, YouTube каналымға аза болыңла, пат-пат кіріп ұйықлап тұрыңла, видеоларым не? Әмі не мәлі аба? Әмі мәзмұнла чықыды. Бүгін әтінің үшеде бір жалық көрініш башлай мүмкін. Аманла білін паранлы шеп, нақпайда аман тейфін қысанла болуды, өйіңлады неміш қылады Бұл вирус мезгілді қана-қана ашыла болады ды, балларыңланы кекепіне, айланланы кекепіне, вәтін қапқаған ұрықты қаларыңланы кекеплеріне қыпасыңла болады. Ашына бір планым ба әмді? Сіләнің ке, құлышыңла мұқташына бада, дауымлық құлапты саңла. Яңы-яңы мәзмұла чықып тұрды. Шыраңла мұшық болсын, ең бір қатым қош!